мен жақында белгілі танушы ұлттық кеңестің мүшесі қайрат жолдыбайұлының кемел адам деген кітабын оқып шықтым жолда машина қағып кетеді ғой сосын бірнеше күннен кейін тағы хабарласты мен екеуін алдыртқан біреуін президентке кіргізейін деп жатырмын деп бір рет суретке түскенге сіз абырой санап отырсыз а біз алла тағалаға құлшылық жасасақ біз үшін абырой деп сол кісі жаңа айтады қайрат сен мені қатты ойландырып дейді нағыз мұсылман ол ашуланған сәт өзінің ашуын ие болу деп кейде ие бола алмайтын жағдайлар болады біз өзіміздің ішкі үнімізді естуге уақыт бөлмейміз бәріміз асығыспыз маған асыуыма ең қатты әсер ететін нәрсе мына екен аға эмоциялық интеллекттің бір бөлігі бұл жаспен келеді бірақ жас кезінен де соған тәрбиелеуге болады негізінде сен құйындаып тапырақтатып жылдам шапқаны соншалық менің тәнім сенімен ілескенмен рухым анау жақта қалып қалды соны күтіп тұрмын деп аумин бата беріңіз аға армысыздар құрметті ттв ның көрермендері қош келдіңіздер мінекей 2022 жылғы ең алғашқы шығарылымыз бұл шығарым басқа шығарылымдардан ерекше болады себебі бүгін бізде біраз уақыттан бері қонақ болмай кетіп еді мінекей сіздер сұраған сіздер көп ана кісі шықсын мына кісі шықсын дедіңіздер бірақ солардың арасындағы өздеріңіз сұраған ерекше қонақ бүгін қайрат ағамыз қайрат жолдыбайұлы қош келдіңіз қош келдіңіз аға қош келдіңіз қалайсыздар қалдайсыздар амансыздар ма екі мың жиырма екінші жы аман есен күтіп аман есен күтіп алдық бірақ аяқ жағым болды енді аяқ жағым бас жағым бас жағы сол сіз қалай болдыңыз аға мынау оқиғалардан енді жалпы бұндай дүрбелең болатындығы мен төрті күні таңертең жаздым анархия болып кетеді деп ә, арнайы не жазғанм мемлекетке ұсыныстарымды айтқанм ыы ә, сол кешке жақын болды ғой негізі анау мен сол жақта болған ар арнайы арандатушылар болатынын айттым ыыы ә, соын өте сақ болу керек деп ә, жаздым ә, күтілген нәрсе жалпы осыған келді ғой yeah, иә осы бағдарламаны бір пайдаланып сол сол кезде қаза тапқан қаншан отандастарымыз бар біраз адамдар бар соар көңіл атып иә көңіл айтамыз шінде жатсын деп иә ыыы ә. енді алла тағала әйтеуір ол кісілердің өлімін бекерге шығармасын деп бір тілейміз біздің жұмыс сол дұрыс па ыыы қайрат аға қош келдіңіз сізді өзі баяғыдан бері ыыы біздің бағдарламамызң шыққанына бір жылдан міне асты баяғыдан бері сізді шақырсақ па деп жүреміз бірақ шақырған кезде енді сіз жақсы сүбелі әңгіме айтатыныңыз белгілі бірақ осы тек қана әңгіме емес әрі қарай бірнәрсе болса екен деп үміттеніп жүріп мына кітабыңыз шыққанын күтік ес честно өйткені бір жағынан да біз ен сыйлық береміз бүгін көрермендердің бағдарламаның соңында сыйлық болады ыыы қайрат ағамын бізге қазір қол қойып берді сіздерге де құдай қаласа қол қойып беретін болады шарты осы бағдарламаның соңында кітабыңыз құтты болсын Қа, аға иә рахмет енді сіздің анау саяси ыыы ә, бір көзқарастарыңызды инстаграмда фейсбукта оқып жүр көпшілік енді оны қаншалықты керек деп тапсаңыз айтарсыз керек емес десеңіз айтпасыз Қа, бірақ мен бүгін сіздің өзі қайрат жолдыбайды қайрат жолдыбай жкен сіздің өзіңізі өзің рухани тереңдігіңізбен өзің осындай интеллектуалды бір байлығыңызды сөйлессек пе деп едік бүгін енді кемел адамды қазір білмеймін қайрат аа кейбір адамдар жастар может быт енді танып жатқан шығар бірақ ә, сіздің әуелгі кітаптарыңыз мен өміріме қатты әсер етті мен өі бірінші оқыған кітап ә, білмеймін сол кезде бір қазақша шыққан кітаптардың бірі осы ыыы жетістіктің сырлары деген бір кітап болған бір білмеймін бір бүртүрлі өтірік кітап едім бар ғой кейін дамира өмірзаққызының кітабы болған қандай еді ба, да, yeah, кітап пайғамбарымыз жайлы адамзаттың асыл тажы иә одан кейін сіздің дін мен тіл сіздің кітап енді бұл кітапты біз енді шынымен де түрктер айтады ғой бан дейді ғо басымызды салып сақтап жүрдік енді өте бізге керемет деп сон кім оқыды ол кітапты оқыңыз ба жоқ иманигүл ма имани гүл иә алғашқы кітаптардың бірі бірақ маған қолыма анау жетті ділмен діл діл жетті сондықтан біз қайрат ағаны өте білмеймін менің өмірімде рөлі үлкен енді біз енді қол алдыңызда тізе бүгіп шәкірт болмасақ та бірақ кітабыңыз арқылы сізді көп оқыдық сондықтан да аға сізді қош келдік көргеніміз үшін өте қуаныштымыз рахмет бүгін мына кітабыңыз шығып отыр екен ол да өте қазақ халқына берекелі осындай пайдалы білмеймін енді дін мен діл әлі де сұранысқа ие бір кітап қой болса керек дін мен діл иә сұраныста қанша қай жылы шықты екі негізі екі мың ондарда шықты мына елімізде әртүрлі теріс ағымдар кең етек алып жатқан кезде Ә, біздің халқымыздың көкірегіне әртүрлі күдікті ойлар салып сол кезде діни тұрғыдан теологиялық тұрғыдан жауап беруге тырыстым екі мың он үште екінші томы шықты ә, дін мен тілдің Де оған дейін Имани Гүл шыққан иманигүл қай жылы шықты иманигүл екі мың бесте алғашқысы шықты ақиқат шуағы болып одан кейін күдікпен күрес екеуін қосып екі мың иманигүл болып шықты және ең көп сұраныстағы кітаптардың бірі сол иманигүл әлі күнге дейін көп сұраныста көп өйткені ол иманның негізі жаңағы енді мен өзім египетте оқып жүрген кезде ә, енді оқу бітіріп барғаннан кейін мені қандай қоғам күтіп тұр деген сұрақты өзіме қойдым енді кешегі ә, кеңес өкіметінен шыққан ә, дарвинзм деген ә, фән. Ә, немесе бағыт ә, ә, философия, философия дейміз ба теория дейікші теория ә, теория ә, көп адамның санасын улап тастаған бір қоғам болдық ә, дінімізді ұмытуға шақ қалған сондай қоғамға не керек деп ә, мен имани гүлді жазам деп шештім сол кезде алла тағаланың бар екенін қисынмен дәлелдеуге адамдардың ақылын қанағаттандыратындай ә, дәлелдер іздеп ә, жан жақты жазуға тырыстым Со сол сияқты әртүрлі сұрақтар болды неге біреу бай неге біреу кедей неге біреу ауру неге біреу сау ә, алланың әділдігі қайда деген сияқты ә, немесе жаңағыдай ол кезде шошқаның еті әлі қоғамда бар болатын неліктен ол харам деген сияқты ә, әйел мен еркек тең ба деген сияқты көптеген ә, сұрақтар болды ы ә, солардың бәріне сол ә, күдікпен күрес деген кітабында жауап беруге тырысып керемет деп ойлаңыз енді давайте нені біз алла тағаланың бұл іске берекетін және сіздің теологиялық ыыы ә, неңізді жаңағы негізіңізді алып тастап просто кітап авторы ретінде қарайтын болсақ получается он алты жылдан бері мәке ойлаңыз он алты жылдан бері трендте болу оңай емес деп ойлаймын мен да әлішер ерікбаевты өзім қатты құрметтеймін өйткені блогосферада ол сол екі мың сегіз оныншы жылдары бастап шыға бастады ол біз алматыда не болатын бір ә, форум болатын сол форумда шланг деген несімен ұзын ғой өз бойы шланг деген несімен <coughs> шығатын и ол кейін инстаграмға шықты фейсбук қа шықты witтерде шықты н вижон д біра болды и ә? болды то ет әлше ерікбаев мен үшін ә, бір поколениеден екінші поколенияға андай бір өту өміршең өміршең бір маман ретінде ол кісіні тыңдауға болады деп ойлаймын бірақ енді мынау кітап саласында ыі ә, біз енді ііі ә, кейін мынау енді бизнес әдебиетте шықсақ бірақ енді і автор ретінде он алты жыл бойы яғни бір шыңға шығу оңай емес бірақ сол жақта тұру одан да қиы дейсіз ғо сол тұрғандард сіз сл кезде қаты жаңағыдаймойындайын деп жатырсыз енді ол андай да анда санда ыы бір рет ол ана орыс жақсы бар ғой раз в жизни ы и палка стреляет дегендей ол бір рет ол ыыыді құдайдың бір әшейін былай сәтті болып қалуы мүмкін бірақ сізде енді алла тағаланың берекет бар ғой біз орысша айтқанда в не исключаем бірақ шынымен он бес жыл бойы мынау кітабың шықпаса бәлкі үйтіп ойламас па едім өйткені кезінде қайрат аға ыыы болды қазір енді кейбір адамдар ғой жңа елікбаев туралды со сияқты айту мүмкін еі бірақ мынау кітап шығып сұранысқа ие болған қарағанда сіздің автор ретінде біз енді сізге пока бүгін осы неден мен сізге қарасам ба деп отырмын ұқсат болса формат мынау аға қазір үшеуміз үш түрлі сұрақ қоямыз и арасында ешқандай байланыс болмауы мүмкін ыыы ә, ана бір түртүрлі жақсы сөз бар ә, ғой ұнамаған сұрақты естімеймін дегендей егер ға. Ға, жауап беріңіз келмесе жауап бермейсіз жауап беріңіз жауап бересіз деп ойлаймын аға аынау енді кітапқа байланысты мен енді ә, сізді і ә, оқыдыңыз ә, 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 ә әл асқарды көп адамдар әлі біз дәріптеп келе жатырмыз біздің ауди, қазақ аудиториясында діни аудиторияөзы біледі бірақ қазақ аудиториясында бұл асқар деген бұл ислам әлемінде гарвардтан бір бес есе немесе он есе бір авторитет жағынан жоғары бір университет ақарапаым адамға гарвард болса иә yeah, yeah, мұсылман әлемінде беделі баруниверситет деп айтады беделі бар уиверстет сол университет аға бір қиын деп айтады бітіре алмайды дейді көп адамдар барып mm -hmm. ұзақ уақыт бітіреді дейді ыыі осы қателеспесем сіз шәмил бір жобаласып оқыдыңыз mm -hmm. сол бір нені маған қызық өйткені мен өзім кезінде кішкентайкезімде түсемін деп қиялдана бересің ғой берес, қиялдан бір қиялым бар со әл асқаға деген ғой менде қиял көп болған мен кішкентай кезіме одн кейін барып анау ыыі имамн боламын деген мен і өзі біледі ғойда бола бірақ армандадан проблема жоқ арманан проблема жоқ бірақ осы әласқардық периодыңызды өйткені Ә, шамил шәмил мен көп ұнады аға енді да, сіздің көзқарасыңыз қалай білмеймін бірақ ыыы ә, шамил әлудинов өзі сол жақсын айтады екламададым дейді үйттім бүйттм дейді, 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 дейді бірақ сол жылда айтқан кезде маған турцияда жүрген кезде мған қатты мотивация беретін н күн ыстық болатын мен там келіп шай ішетінмін үк нелер бар етін енді қазір сіздің ііі ә, осындай бір 15 жыл бойы тек қана бір ақ жақта алып жатырмын кітап жағын сіздің басқа жағыңыз ба қырғыңыз бар оны біз айтып жатқан жоқпыз ыыы сол период қалай болды сіз үшін әласхат туралы қысқаша және бұл осы жағыңыз туралы маған өте қатты қызық болып тұр әласқар әлемдегі ең алғашқы университеттердің бірі ә... әлемдегі иә yeah. бұл ә, енді бір миллионнан аса шәкірті бар ә... оның қиындығы мынада бірінші ә... класстан бастап өзінің мектебі бар әл мектебі ә... мектеп бітіргенше құран тол жаттап болады шәкірттері одан кейін барып университетке өздері жолдама беріп түсіреді Ә, біздің қиналғанымыз мынау болды біз енді басқа елден келдік ә, біз оның мектебін оқыған жоқпыз негізінде мектебінде оқымағандарды қабылдамайды а ә, біз бардық оның мектебін оқыған жоқпыз ә, мен өзім тоғызыншы сыныпты бітіріп бардым ә, сосын бізге осындай шетелдіктерге бір жағдай жасап қойған ә, біз бір жыл бір жарым жылдай өздері дайындайды арнайы пәндерін оқытады ә, сол мектеп программасын сол жерде қуып жетуге бір мүмкіншілік болады он бір жылда yeah, бір жарым жылда иә yeah. иә yeah. бірақ емтихан тапсырасыз сол емтиханда жеті жыл айырмашылық болуы мүмкін сіздің өміріңізде егер сіз жаңағы соңғы сыныптарына түссеңіз онда бір екі жылда университетке түсіп кетесіз ал бер жағындағы жаңаы бесінші алтыншы класқа түсіп қалсаңыз онда тағы да бес алты жыл оқуға тура келеді сондай бір қиыншылық жағы болған біз енді мына келген тмд елдерінен барған балалар енді олар діни оқып оқыған жоқ қой көбі арабша білмейді біз барып сол жерде арабша үйренуге тырыстық дегендей деген. <coughs> нөл болып бардыңыз нөл болып бардық біз иә <coughs> енді құран оқуды білдім бірақ жаңағы арабша мен әлгі су ә, бер ал деген нәрсені самолетте үйреніп бастағанмын жаңағы жанымда бір араб отыр да содан мынау не дейді мынау қалай болады деген сияқты сол жерде үйреніп бастадым енді өте күрделі енді ойлаңыз жеті жыл айырмашылық болады біз күндіз түні оқыдық шын айтсам мен бір он бес сағат тоқтамай оқыдым десем артық емес күніне күн ыстық жаңа шәміл айтқандай кейде елу бес градус болады сосын қазіргідей интернет жоқ қазіргідей жағдай жоқ кондиер жоқ кондиер жоқ мен өзім үш жарым жыл келе алмадым елге сол он төрт он бес жасымызда кеттік келейік десек елдегі ахуал белгілі билет өте қымбат және малдың бағасы өте арзан біз өзіміз он ағайынымыз әлі ешқайсысы аяқтанбаған әке шешеме хабарласам ол кезде бір минуты қазақстанның ақшасымен төрт жүз теңге енді ол ол кездесексен сексен теңге ғой деймін доллар бес доллар енді ол біз үшін өте өзіміз 20 доллар аламыз өте көп ақша сонда айына біз бір рет бір минут сөйлесуге мүмкіншілік табамыз жаңағы ақшамыз үнемдеп сонда үйде телефон жоқ көршінің телефоны бар көршіге хабарласам ол кетеді бір 15 секунд әкешем шақырып қой деп олар шақырады сонымен бір минут сөйлескенімізге ризамыз сол кезде айтатынымыз біздің қал жағдайымыз жақсы сабақ оқып жатырмыз қарнымыз тоқ киіміз бүтін ә, деп сосын жылдың соңы болады елдің балалары қайта бастайды ә, мен жазда қалам күн ыстық қайта қайтайын десем ақша жоқ сосын үйге әртүрлі сылтау айтамын биыл келе алмаймын оқу өте күрделі мен оқуым керек сондықтан түсінісікпен қарайсыздар деп ешқашан мен ақшам жоқ қарным ашып жүр немесе жаңағыдай билетке ақшам жоқ деп айтқан емеспін негізі қарныңыз ашып жүрді ма енді алғаш кездер болды өйткені тамақ рет, бір ақ бір уақыт өзіңіз жасайсыз сосын күнде қайталанатын тамақтар одан Ә, жаңағыдай жалғас дегендей ә, сондай бір кезеңдер болды бірақ аллаға шүкір оның бәрі артта қалды енді жаңағы ә, кейде ойлаймын енді ә, мен алғашқы болып университет бітіріп келуімнің бір себебі әрине әке шешеміздің дұға тілегі оны ешқашан жоққа шығаруға болмайды ә, басымнан мынандай бір оқиға өткен ә, жаңағы біз бір жарым жыл дайындалдық содан кейін емтихан тапсырамыз бірақ ауызша ауызшадан өтсеңіз ғана жазбаша өтесіз және ол жазбаша емтиханның нәтижесі сіздің жеті жылыңызға баға болу мүмкін жаңағыдай жеті жыл айырмашылық болуы мүмкін өміріңізде оқудың ұзарып қысқаруына содан екі араб отыр келдім алдын ала дайындалып алдым сосын мен бірден айттым оларға мен қазақстан деген елден келдім бұл кеңес үкіметінен жаңадан шыққан елміз Ә, дінімізді ұмытуға шақ қалдық қазір әртүрлі миссионерлер ә, діндерін түсіндіріп жатыр сондықтан менің уақытым жоқ деймін жң ә, енді тапқан мен ғой енді ә, уақытым жоқ мен тезірек қайтуым керек бірақ ә, маған үстемелеп баға қоймай ақ қойыңыздар ә, көтеріп жоғарылатып тек әділ бағаларыңды беріңдер деймін сосын аналар айтады сен ә, мешіттегі имам сияқты құтт оқып тұрған сияқтысың ғой ә, дейді да жаңағындай ә, ә. жаңаы жаттап алған ғой ә, тарс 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 еткізіп айтып бердім соымен сұрақтарын сұрады бәріне жауап бердім сосын түстім ба деп едім уайымдама деді сосын келіп балаларға мақтанып жүрмін енді он бес жастағы баламыз мен былай деп айттым мынандай кіріспесін жасадым сұрақтарына жауап бердім енді мен жазбашаға дайындаламын мен кеттім сендер қайдам деймін ғой жаңағындай сонымен екі аптадан кейін нәтиже шығады ол кезде мынандай интернет жоқ компьютер жоқ үлкен сценаға іліп тастайды мыңдаған студент ол жерде бүкіл әлемнен бар ғой африка дейсің ба тайланд дейсің ба малайзия индонезия шәилдер иә бәрі бар <laughs> бүкіл ә, студенттердің сол жаңағы ә... емтиханға тапсырған тізімі тұр сонымен өткендердің ішінен қараймын жоқ бір қараймын екі қараймын ананы қарап бітудің өзі бір екі сағат алады сонымен сол жерде бір екі сағаттай жүрдім жоқ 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 сосын мен түспей қалу мүмкін емес қой деп түспегендердің тізімін қарасам со сол жерде <Ooh> түспей қалдыдар ішінен сонымен жаңағы басыма біреу ыстық су құйып жібергендей болды сосын ойладым бұның бір хикметі бар менің бір жарым жыл жатпай тұрмай оқыдым егер өтіп кетсем алла тағалаға шүкір намазын оқиты едім сонда өтпей қалса мен оқымаймын ба сонда мен алла тағаланың маған осындай нәрсені бергеніне мен риза болмай тұрмын ба бұл дұрыс емес қой деймін да де. мешітке барып он рәкат намаз оқимын әлі есімде көңіл күймен иә жаңағы көңіл күймен алла тағала мені енді өзің білесің хайлыс нәсіп ет мен қолымнан келгенін істедім нәтижесін беретін сенсің деп сонымен не керек енді бір жарым жыл дұрыс ұйықтаған жоқпыз күндізтүн оқу елді сағынып жүрміз кішкентай баламыз ол кезде сонымен бір кісі мені көріп қалып қайрат сен апелляцияға берсейші дейді да жаңағыдай жоқ деймін сонша мыңдаған студенттердің қайсын тыңдайды ол деп и соны жаза сал дейді да сосын өздері жазып менің немді қойып жаңағы фамилиямды қосып қол қой деді қол қойып бердім қатты үміттенген жоқпын хайліс дедім содан кейін бір аптадан кейін апелляцияға қабылдап апелляцияға қайтадан емтихан тапсырып содан өтіп ары қарай жазбашасынан өтіп сөйтіп ә, жаңағы сол кездегі ең жоғарғы ә, түсу қандай мүмкіншілік болса сол үшінші курс екен жаңағы ненің институт деп айтылады оны жаңағ біздің немен енді 10 класс қой оныншы классқа түсемін бірақ енді олар оныншы класс деп айтпайды институт деп айтады әл асардың деп айтады сол жерде түстім сосын жылдың соңында маған тағы да бір бір ай уақыт берді сен 11 бірінші да дайындалып 15 бес пәннен тапсырсаң өзіміз жол берем, жолдама береміз деді сөйтіп тағы бір ай 16 кітапты оның ішінде риторикасы бар географиясы бар тарихы бар бір ай жаңағ оқып сөйтіп университетке түстік бұл әлі түсу историясы иә бітіру емес түсу бұл түсу түсу солай болды бармаған дұрыс болып тұрма сондай бір қиыншылық болды бірақ енді менің есімде қалған нәрсе сол он рәкат намазым жаңа оқиға ойлаймын алла тағала сол менің енді мына құлым өзің күткендей болмаса да шүкір етіп жатыр осыны бір демеп жіберейінші деп демеп жіберді деп ойлаймын жаңағы жолымды ашып әйтпесе мен менен де ақылды менен де зерек балалар көп болды бірақ алла тағала сондай бір ә, мүмкіншілік нәсіп етті деп ойлаймын сондықтан әрдайым шүкірім, шүкірімізді ұмытпауымыз керек қандай жағдай болса да біз кейде бір нәрселерді ойлаймыз болмай қалса ренжиміз ә, солай болу керек деп көңіліміз құлазып жатады ә, меніңше ә, тәуекел етіп нәтижесін аллаға тапсырған ең қайырлы нәрсе стресстен құтқаратын нәрсе осы деп ойлаймын адамды сосын университетті бітірдіңіз бітірдік қаншад і төрт жылда бітірдім кейін ана бір жарым жыл бар бес жарым жыл деген негізітез болып саналады ғой иә өте тез ана бір жылы бар тағы институтта оқыған алты жарым жыл ең ерте ғой біздің қазақстанның тарихында ең ерте то есть получается біз көрдіңіз а әтае сіз үшін айтып отырмын ны мынау вроде бы қарасаң бәрі қайрат жолдыбайдың мынау историясын білгісі келеді бірақ енді он бес сағаттық оқу бір жарым жыл оқу деген нәрсе оны көнбей қалуы мүмкін енді так что бір учитыватьт мен иә мен сұрақ қойғым келіп отыр енді жаңаы қуаныш мырза айтып жатыр ғой бір адамның шынымен шыңға шығуы мүмкін арасында болып қалуы мүмкін бірақ сол шыңда алу, мүмсал, сіздіңді, мүмсал, көп уақыт тұра алу мысалы сіздің да маған сол жағы қызық та мысалы мен көп адамдармен жаңағы бізге марғуан сенбай ағамыз келді жаңағы ол кісінің негізі өмірінде осылай жаңағы былай қарасаң системный адам да тұрақты адам үнемі бірдеңе істеп жүреді қатты әсер еткен кайзен дейді жапондық ша мысалы сізді қараймын бір кітап бірнеше кітабыңыз бар анау и қазір уже мүлдем басқаша сала кемел адам деген келдіңіз мысалы иә осылардың барлығы үшін негізі тұрақтылық керек яғни үнемі отырып жұмыс жасау керек сізде вот осындай бір методикаңыз бар ма өзіңіз қалай тәрбиеледіңіз осылардың бәріне отырып жұмыс жасауға мысалы мен енді шығармашылық адаммын мен қатты дисциплинаның адамы деп өзімді айта алмаймын бірақ менде мынандай нәрсе бар бір істі бастасам соны соңына жеткізбей мен дұрыс ұйықтай алмаймын тіпті ішіне кіріп кетемін мен жуынып жатсам да соны ойлаймын тамақ жеп жатсам Ө, жолда кетіп бара жатсап да соны ойлаймын мысалы ислам ғылым қал деген кітапты бастап жаздық мына кемел адам кітабында да ә, біраз жері айтылады соның енді египеттен келдік бұрын қалам ұстап көрмегенмін енді түркияда бір жыл оқыдық египетте алты жарым жеті жарым сегіз жылдай біз шетелде болдық енді қазақ тілін ұмытпасақ та біздің бәрібір әдеби тіліміз жоқ еді о бастан өзі он бір жасолып кеттіңіз енді иә мен ақын емеспін ондай бір қатты бір тіл қабілетім жоқ сонымен жаңағы ислам қал деген кітап жазайық дедік соымен бастадым ол кезде дұрыс компьютерд де білмеймін компьютерді алғаш үйренгенім жаңағы бір кісіден көріп қалдым жаңа мұхиттин исаұлы деген иә м сол кісі ол түркияда оқыған енді компьютерді меңгерген арнайы оқыған жаңағы он саусақ деген бағдарламан білет қарамай жазады клавиатураға содан қызықтым бірақ мен енді жаңағы үйренейін десем компьютерім жоқ он екі мың теңге аламын нұрмұбараққа келгемн ол кезде квартирада тұрамыз деген сияқты ақша жетпейді өзіміз компьютер алғанға ақшамыз да жоқ сонымен ана клавиатураның несін сызып алдым мен картонға әріптер қалай тұрады деп сосын сұрап алдым қалай қолды қалай қою керек деп мұхит еал маған көрсетіп берді мына ортасындағы екі әріпті қалдырасың да өзің былай қоясың сосын ең ыңғайлы саусақтарыңды ең жақын әріптерге қойып отырасың деп сөйтіп саусағын үйретесің деп сонымен алғашқы не сөйтіп үйрендім соқсиқты кейін визуально жаттап алдым да ана маршруткада жүрген кезде ары бері сонымен отырып алып бір сөйлемдер құраймын сөйтіп жазам сөйтіп алғашқы нені сөйтіп үйренгем сонымен не керек бір ескі компьютерді біреуден сұрап алдық ескіріп кеткен енді тозып кеткен сонымен жаңағы жазып бастадым бисміллә деп исламий терминдер жоқ әлі қалыптаспаған өзім онсыз да тіл білмеймін сөйтіп он жеті бет жаздым жаңағы бір жарым ай жаздым сол он жеті етеп тепші уайымдап сөйлемдерді құра алмаймын былай болады алай болады деп сонымен не керек бір жарым айдан кейін компьютер күйіп кетеді ғой ішіндегі бүкіл жаңағы нелер ақпарат өшіп қалады программистерді алып келемін олар восстановить ете алмайды қалпына келтіре алмайды сонымен қой деп біреуден қарыздан жатып бір компьютер алдық сонымен қайтадан жаса қымбат компьютер иә иә бес жүз алты жүз доллар енді ол біз үшін үлкен ақша болатын ол кезде сонымен і жазып көрсем ананың бәрі жаңағы қиналып жазғаным соншалық он жеті бетті мен бір күнде ма екі күнде ма жазып шықтым ана жатталып қалыпты сонда әр сөйлемді ойланып жазғанмын ғой е сөйтіп алғашқы нені солай бастағанбыз содан кейін ә, түркияда жазғы каникулда барып ыы бір жол түсті сөйтіп бір ай сол жерде жатып жазуға тырыстым ыыы Ө... сол кезде жаңа ішін мазмұнын ойлап келеп жатып ішіне ананы қоямын мынаны қоямын деп келе жатып жолда машинаға қағып кетеді ғой мен ой иә машина қағып кетеді ә, айтайын дегенім ә, де қатты бір дисциплинаның адамы емеспін енді ә, ұйқым жеті сағат сегіз сағат ары кетсе ә, бірақ жаңағыдай мына ә, кейін кейін үйреніп жүрмін жоқ деп айтуды білмеймін адамдарға шақыртсақ қайреке бұлай кетті десе кете беремін ешқайсысының көңілін қимайтынмын ы ә, бірақ бір істі бастасам жаңағыдай ішіне кіріп кетемін соны бітірмей тынбай менің көңілім жай таппайды меніңше мені жетістіктерге жетелеп жүрген қасиет осы табандылық шар, табандылық нәтижеге жұмыс істеу екіншісі кішкене систематичный мышление дейді ғой жүйелеу ойлау қабілетім кішкене жетілген сияқты осы бір ерекшелігім сияқты менің ол сол кітап оқығаннан шығар кітап оқығаннан сосын діни мәтіндерді дұрыс түсінуге талпындан туындаған нәрсе шығар деп ойлаймын так жақсы рахмет жақсы отыр мен, мен не болып жатырмын сұрақ сұрақ ғой да болады жүрегім өз кезегіңді өткізіп жіберсем болады жоқ мен сұрағым 2013 мың жылдары сіз астана қаласында бас имам болдыңыз иә қателеспесем сол кезде көп барып уағыз тыңдап өзіңізден ақыл кеңес алып жүретінбіз сол нелерде содан кейін бір какой то бір уақыт болды жоқ болып кеттіңіз діни әлемде мысалға <inate> қазіргі таңда енді нұр мүбарактасыз ғой бас имам ретінде діни уағыздардан кішкене бір алшақтап қалған жоқсыз ба мынау әлеуметтік желілерде деп жатырмын да мысалы бұрын қайрат жолдыбайұлы деп көп еститінбіз да мысалы соңғы кездерде енді мына қазір кемелі адам шығып кішкене қайтып танып жатыр ғой енді көп адамдаршы мысалы бір сағынған аудитория бар сияқты деймін де енді өз тарапымнан айтып жатырмын мен ол кезде госслужба иә мен екі мың он үштің соңыма екі мың он төрт қой ыыы ә... кеттім әлсіт сұлтан мешітінен ғылыми докторлығымды сол үш жылдың ішінде жазып қорғап шықтым 2017-те. одан кейін ә, бір жыл арыға уақыт салып ә, нұрмарак мешіне келді ә, енді бұрын ә, әр уағызымды мен неге салдыратым? ютубқа неге ә, кейін ә, салдырмадым ә, себебі өзіме кішкене көңін толмады кейбір ә, уағыздарыма дейін ба жоқ Ө, беру форматына дейін ба или уағыз көп болып кетті ма неде ютубта сондай енді бір максималистік неміз де бар кішкене бізді тежеп тұрады көбінесе сосын жаңағы бір нәрсе істесем бір ең көңілім толатындай бір кемел дәрежеде болса де бір Ө, мінез бар қалыптасып қалған сол нәрселер тежеген шығар Ө, бірақ енді жалпы кеткен жоқпын мен жаңағы фейсбукта өзінің пікірлерінде қандай бір діни мәселе, болса. мәселе болса керек біз ел айтпай жатқан бір нәрселер мен айтуым тиіс мәселе болса міндетті түрде жазып айтып жүрдім ол темада бармын деген сөзжааб содайс неде сіз өткенде бір сөйлескенде білмеймін айтуға болады ма білмм өткенде айттыңыз ғой со маған уағыз негізі маған қатты оңай емес деп ыыы жалпы анау көпшіліктің алдында сөйлеу деген темаға кереді өйткені ыыы елдің алдына сөйлеу бұл әркімнің де қашып құтылатын нәрсесі емес бұл жұмыста болса да бір презентация жасасаң да ы бір білмеймін сатсаң да иә имамдар понятное дело бастық болсаң да керек нәрсе енді қазір бұл қоғамда енді көп жерде байқалмайтын шығар бірақ анау мысалы үшін ыы жандарбек бұлғақов өлең сөз деген кітап жазған кездегі өөзі өлеңсөз сөзедм деген кітап жазған кезде шынымен сұраныста байқадық хотя оның аудиториясы біз ойлағандай там мен ойлағанмын активный болмай деп қатты активны болды да бұл енді сіз жаңағы уағызға байланысты осыған қалай өзіңізді қалай осыған дамыттыңыз именно сөйлеуге байланысты и жалпы уағызға енді жаңағы оңай қиын жақсы мен енді былай сөз саптауым енді ауылдың баласымыз ғой ыы жалпы мен кішкентай кезімде ең алғаш таңдаған ыыы мамандық актер болатын о ыыы екінші класс оқып жүрген кезімде ұмытпасам ауылда шайбаз деген кісі қайтыс болды молда кісі мен сол ес білгелі ең алғаш көрген өлімім екен сол сол кезде барып ойланыптымын мен менің ә, жақындарымың бәрі қайтыс болады екен ғой мен де бұл дүниеде мәңгілік емес екенмін ғой ә, қара жердің қойнауына кіреді екенбіз ғой сонда өлім деген жоқ болып кету ма ә, деп уайымдап ә, қорқып былайша айтқан кезде мен бір апта дұрыс ұйықтай алмадым дөңбекшіп қайта қайтан ойлай беремін жаңағыай сөйтіп жүрген кезде бір күні ә, бір жаңағы Ә, телеканалдан бір кісіні актер көріп қалдым сонда жаңағы үйдегі кісілер айтып жатты мына кісі баяғыда қайтыс болған деп сол кезде барып ба, ойыма сақа са, түсті актер болсаң өлйді өлмейді екенсің ғой ең болмаса өсіп жүреді екенсің ғой адамның рухының мәңгілікке деген бір құштарлығы ғой былайша айтқан кезде мына әлеммен қанағаттанбайды деген сөз адамның ішіндегі құдай берген бір сезім ғой ол содан мен актер боламын деп шештім сөйтіп ә, мектептегі әлгі кішігірім қойылымдар сахналық солардың бәрінде жүретін Ә, былай жеткізу жағынан менде проблема болған емес енді қатты әдеби сөйлемесем де бірақ ә, шешен сөйлеп ә, айтайын деген ойымды ә, жеткізіп ә, айта алатын қабілет бұрыннан бар ал енді ол уақыт өте келе мүмкін әртүрлі аудиторияның алдында жүресіз жетіліп шыңдалатын шығарсыз енді Үм. сөйлей сөйлей шешен болады дейді ғой кітабыңызды оқыдым аға енді маған ең қызық салалардың бірі соң жағына қараймын ақша мәселесіне қатысты енді қазір қоғамда жастардың бәрі білесіз ақшаға ұмтылып жатыр қазір тапқысы келеді мысалы да кеше ютубта капитал деген бір документалды фильм қарап отырмын да и қарасам ә, әр заманда өзінің бір бір кездері ақшаға деген андай бір қатты кетеді коммунисттік кезде сср кезінде оны қолдан искусственно төмендетті мысалы да ақшаға емес бәрі тең болу керек деген сияқты мысалы қазіргі қазіргі мынау именно осы ақша мәселесіне келген кезінде жастардың осыншалықты қатты мысалы соған ұмтылуы табыс табуға деген қаншалықты дұрыс дұрыс емес и менде мынандай көбінесе мына жағынан сұрақ көп та өзім ы отбасым жаңағыдай ағаларым бәрі діни салада болған екен мен көбінесе бизнеске қызығып өстім да и ақшаға келген кезде менде көп дұрыс көзқарас болмады ақша бірінші бірдеңені істейін деп жатсаң ақша жаман деген біріншіден көзқарас болды кішкентай кезімде өсіп жатқан кезде одан кейін жаңағы діни мәселесінен ақшаны қатты жақсы көру де емес деген сияқты да қаншалықты осы ақшаға көзқарас адамдық дұрыс болу керек дін бойынша бұл нормально ма ақшаны жақсы көру көп табыс табу деген да адамның ұмтылуы Осыған сіздің жаңағы өз көзқарасыңыз жалпы құранда сексеннен ә, аса жерде намазбен қатар зекет беріңдер дейді ен намаз қаншалық маңызды бір ғибадат болса демек зекет беру де сондай маңызды ғибадат а ә, зекет беру үшін не істеу керек ақшалық табыс бай болу керк ай болу керек ә, пайғамбарымыз бір хадис айтады Әл мүмін үл -қуи, ә, қуатты мұсылман қуатты мұсылман әлсіз мұсылманға қарағанда алланың алдында қайырлы және сүйкімді дейді ал енді қуатты деген сөз не? ол қуат деген сөз көп нәрсені қамтиды ол жерде иә басқа бір хадисте берген қол алған қолдан жоғары дейді мысалы осылардың бәрі біздің берген болу қол болуға шақыратын ә, біздің құндылықтар ереже қағидалар ә, күшті болу үшін сен білімді болуың керексің білім жағынан күшті болуың керексің енді қазір әртүрлі физиологиялық жақтан, ә, ә, ә. жақтан күшті болуың кере неше түрлі интеллекттер жатыр ғой қазір мысалға iq iq жаңағы эмоциялық жақтан күшті болуың керексің бұлардың бәрі сол хадисте көрсеткен күшті мұсылман болудың бір шарттары а ә, сіздің жаңағы ә, қабілеттеріңіз жаңағы айтып отырған ә, интеллекттеріңіз жан жақты болып жетілген болса онда сіз ақша да табасыз басқа да істейсіз а бірақ көп табасыз ба аз табасыз ба қаншалықт табасыз ол алланың құзыретіндегі дүние барлық еңбек еткеннің бәрі барлық адам бай болып кетпейді бірақ бай болудың негізгі шарты еңбектену былай өмірге қарасаңызда еңбектенген адамдар бай болады а енді еңбектенбей бір ә, сәтімен бай болып қалғандар бар ма ондайлар бар бірақ ол исключение O, ол негізгі қағида емес ол негізгі қағида еңбек еңбектенесің алла тағала саған қанша береді қай уақытта береді қандай кейіпте береді қай уақытта береді ол алла тағаланың шекарасындағы дүниелер біз талпынамыз еңбектенеміз яғни бай болуға деген жаңадай, не болуға деген ол нормально желанияда проблема, проблема жоқ жланиеда проблема жоқ қой да желаниеда проблема жоқ өйткені енді мынандай нәрсе ғой өзіңіз ойлаңызшы мысалға байлық деген жаман бай бай болсаң сен ә, адасасың ә, сен ә, мастанып кетесің ә, руханияттан алыстап кетесің есебің ауыр болады деген сияқты нәрселер бізді кері тартатын ұғымдар олар олай айтпауымыз керекпіз сен бай болсаң көбірек адамға пайдаң тиеді сен берген қол боласың зекет бересің қоғамға пайдаң тиеді ел ісіне араласасың деп біз жастарға осыны айтуымыз керек А біз байлықты жаман қылып көрсете берсек бұл кезінде совет өкіметінде болды соның инерциясы әлі бар бізде және кейбір жаңа аскетизмді насихаттайтын ә, діни түсініктер болды кейбір ағымдардың дейміз ба сол кездегі бір тренд болды дейміз ба жаңағыдай де ба, де дүниеден баз кешу а, дүниеден баз кешуді меніңше ә, ол басқаша қолың шаруада жүрегің аллада болу керек негізгі формула осы керек қолыңда жүрегіңде Ә, не шаруада болмаса онда ұтыласың онда сен басқа біреуге құл боласың басқа біреулердің ықпалына түсесің елінен, жерінен айырылып қалу мүмкін ә, сондықтан ә, дұрыс айтасыз жалпы біздің ба байлыққа деген көзқарасымыз дұрыс болу керек бірақ құндылықтарды ұмытпауымыз керек мысалы ақшашын досың сатып кетпеу ә, жаңағындай біреуді алдап кетпеу арбап кетпеу Ә, ақшадан басқа құндылықтар бар соның бір балансын сақтау керек ә, кейде болады ақша табуым керек екен деп кейде ә, досын ә, алдап кететін жағдайлар бар ә, немесе жаңағындай әртүрлі керек емес нәрсені әртүрлі Әр маркетингтік ходтармен сатып жіберетіндер бар мысалға ә, оның ар жағында сен дұрыс істедің ба сен қаншалық сол адамның білімсіздігін пайдаланып сен осыны сатып жібердің деген нәрсені де олар нәзік нәрселер өлшемдер сондықтан құндылықты да ұмытпа керек та былаша аан кезд аға анау неде кешіңіз негізі е сұрақ келіп тұр осы жерге байланысты жалпы анау мақшарда болған кезде бір жеті категория адам болады дейді ғой соның біреуі осы бі, әділ саудагер иә осыған байланысты әділ саудаға байланысты бір қысқаша өзіңіздің бір насихатыңыз болса біржеті топ деген кезде м әділ дейді ол кезде әділ басшы дейді енді ол басшыға барлық категориядағы адамдарды кіргізуге болады өйткені әрқайсымыз өзіміздің саламызда басшымыз енді қиямет күні жаңағы адал саудагерлер шыншыл ә, шейіттердің мәртебесіне тең болады дейді демек ә, адал болу шыншыл болу шынайы болу ә, бұл оңай нәрсе емес ең бастысы біз жаңағы бір істі істеген кезде махаббатпен істеу пайдалы болуға тырысу айтады ғой ә, жалпы бизнесті солай жасау керек деп ойлаймын Ә, пайғамбарымыз саайи салам келіп сұрайды ғой ең қайырлы адам кім деп ең ізгі адам кім деп сонда пайғамбарымз сауссалам айтады адамдарға жұртқа кім пайдалырақ болса сол ең ізгі адам дейді ә, демек сауда жасаған кезде мен ақшадан бұрын мен осы адамға пайдалы бола ба ә, мысалға сіз рестораныңыз бар ең дәмді тамақты түсіне аламын ба ең пайдалы тамақ түсіне аламын ба ә, деген сізде нелер болса критерийлер болса ә, мен ойлаймын сіз адал саудагерсіз енді бұның әр менімше сол басқа адам сенен зиян тимеу керек ана пайғамбарымыз саллаллаху бір хадисінде ә, айтады ғой ә, нағыз мұсылман қолымен де тілімен де басқаға зиян тигізбеген дейді ә... осыны кейде біз ұру басқа деп ойлаймыз да ол саудада болуы мүмкін ол, ол ол басқа бір іс әрекеттерб тіпті мен мысалға еуропаға барсаңыз мысалға бипілдеткен қатты жаңдаусын дауысын жаңғыртып сигнал көрмейсіз неге өйткені басқаларға зиян тигісі келмейді ол жаңағы ә, сағат оннан кейін ешкім жаңағыдай қатты дауыспен ә, музыка қоймайды дәл ә, осы нәрсені біз мысалы ә, қазақ елінде де ойлауымыз керек мұсылман ел Әлі ретінде пайғамбарымыз салллаху нағыз мұсылман басқаға зиян тимеген мұсылман деді ендеше жолдың қиып кетесің ба жоқ жаңағындай қатты сигнал беріп жүресің ба бұлардың бәрі жаңағы адс кереғар құымдар сондықтан нағыз саудагер осы жағын ойлау керек нағыз бизнесмен кісі басқаға зиян тигізбеу ана кез ә, келген келісім екі жаққа да пайдалы болу керек дейді ұзақ мерзімді болу үшін ә, кейде өзімнің басымнан да болады кейде болады оңтай келіп тұрады көрпені ыңғайына тартып өзіңе қарай көбірек тартып жібересің да ә, меніңше кейде басқа жақты ойлау керек мысалы біреумен сауда жасап тұрсың ана адамы сату керек бірақ сен оны сындырасың да бүйтіп белінен басып тұрып жаңағындай і ол мұқтаж квартираны сатып тұр ә, о, саптыр, көріп тұрсың рыноктағы бағасынан ә, әжептәуір түсіріп тұр бірақ оған бір нәрсеге керек болып тұр сен соны пайдаланасың ә, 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 да да одан арман басып жібересің да меніңше і сауда саттықта да кез келген іс әрекетте қарым қатынаста осы екі жаққа да тиімді болу жағын ойласақ Ә, менімше бұл ұзақ мерзімді болады және саудамыз көбірек адал болады әрине ол заң тұрғысынан ә, мүмкін исламның жалпы қағидалары тұрғысынан кейбір нәрселер ескерілмеуі мүмкін ә, былай да бола береді фита рұқсат етеді бірақ тақуалық тұрғысынан адамгершілік тұрғысынан біз кейде мың мәрте ойлануымыз керек анау өткенде бір жігіт ә, маған көрсетті ғой сізге өзімді назарбаев са сезінемін деймін да он тоғызыншы жылы маған кітабымыз мықты деп хат жазған да и ә, кеше ғана

сосын ойлайсың да мә мен ііі ә, неден өйткені біздің аудитория мен аудиториям бұлар ыы мұсылман аудитория біз енді ә, ә, қазақ тілді аудитория жалпы и мен осы мұсылманшылықта ыыы ә, мұсылманшылықта енді ә, қасымда жүргеннен кейін мен мына нәрсені байқаймын мен ұрлағанын көрген жоқпын ешкімнің бар шығар көрген жоқпын ұр ұрған көрген жоқпын алдағанын көрген жоқпын арбағанын көрген жоқпын мен о жерде енді ол ауыр күнәлар бірақ наоборот күнәні осымен көп байқаймын да өзімше андай болады ғой бір оскорбление мысалы үшін кейде сіз білмеймін там саяси кейбір нәрселерді қаты айтасыз мен пробаңыз бо өйткені ол қоғам нәрсе бірақ жеке адамның шекарасына келіп осындай бір ауыр комментарийлер жазуо бірақ өзі мұсылман бұның несі қалай вообще мен өзім үшін емес бір жаған маған да не болсын ғибрат болсын да бұның үкім демейші бұның несі қалай бір жағынан тахуалық жағынан да жалпы и мына фи жағынан да қалай бұның үкімі жалпы меніңше бұл тек қана намаз оқитын намаз оқымайтын адамдарға қатысты нәрсе емес жалпы мына ішкі мәдениет дейді ғой адамның ішкі құндылықтарының қалыптасуы ол атеист болуы мүмкін басқа болуы мүмкін бірақ бәрімізге бір ә, жауапкершілік жүктейтін құндылық бар ол басқаны құрметтеу басқаның ойын құрметтеу пікірін құрметтеу оның пікіріне төзімділік таныту толеранттық деп жатамыз ғой бұл қоғам болғаннан кейін бәрімізге керек нәрсе ал енді әр сөзіне ақыретте жауап беру жауап беруге міндетті міндетті түрде ертең сұралады деген сондай бір құндылыққа сенген мұсылмандар үшін ол тіптен дұрыс емес нәрсе ә, біздің аузымыздан шыққан әрбір сөзіміз жазылып жатыр ә, періште тарапынан ә, ертең еш мына ешбір сөз жоғалмайды екен ұшады екен сақталады екен сөздің өзі сақталады ертең кассилар қайтадан айналады сол кезде әрбір сөзіміз үшін біз ұялмауымыз керек баламызға айтқан әйелімізге айтқан достарымызға айтқан фейсбукта бүйтіп ешқандай сұраусыз жаза салған сосын бізде өкініш орай мына тобырлық психология ә, көбірек орын алып жатыр қазір ә, жалпы адамның миы ә, денеміздің ең ен кішкентай бөлігі ғой енд екі грамм ә, ек процентін а, алса ә, сол кішкентай ми адамның ішкі энергиясының жиырма пайызын жұмсайды екен енді ми сол энергияны үнемдеу үшін көбінесе жаңағы жеңіл нәрсеге қарай жүгіреді ұмтылады оңайына қарай мына креатив ойлар тудырамауымыздың себебі сол жаттан шаблондарға кетіп қалуымыздың себебі сол қазір ақпарат көп қой кө. бұрын ақпарат аз еді мысалға екі сағаттық фильмді оңай көре алатын Ә, бұрынғы буынның адамдары ә, ал қазір жастар бір минуттың өзін көруге ерінеді yani, ә, тик токқа дейін түстік қой мысалы қанша секунд он ә, бес секунд он бес секунд па ә, мысаға ми жалқауланып кетті көре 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 бұның зияны неде бұның зияны мынада адамдар байсалдықты жоғалтып алды критический мышление жоғалтып алды ойлап мынау дұрыс па мына ақпаратта салыстыру ойлану ә, мысалға сізге сондай бір сөз айтпас бұрын ол ойлану керек та мың рет ойлану керек және, және керекті емес ол бірақ айтқан күннің өзінде ә, ондай бір жауапкершілікі айтпау керек қой бізде көбінесе кез келген ақпаратқа сене салады ватсаптан бір хабар келді ақпарат бірден сене салады қайрат жолдыбай мынандай екен десе ол менімен бір рет көрген емес менің кітабымды оқыған емес сөйлескен емес бір адам бір жерде айтты болды оның көзқарасы бірден сондай бі өзгеріп шығады сен мүлдем танымайтын адам мен талай адамды білемін ә, бүгін дастархандас болып ертең қарасаң өр, көз қарасын салқындық бар кейін білесің басқа бір адам сені жамандап тастаған сонда адамның өзінің ойы жоқ ә, байсалды жоқ мына кідіріс дейді қазір қоғамның ең жоғалтып алған ә, қажеті сипаттарының бірі кідіріс байсалдылық таныта алмаймыз кідіріс деген кідіріс дегенді ә, мына қазір эмоциялық интеллект деп жатырмыз ғой ә, бұл енді дэниел голманның ыыы ә, иq айqдн да неліктен маңызды деген кітабынан кейін кішкене популярный бола бастады міне біздің қазір қоғамға да келіп жатыр ғой бұрыннан дамып бір ғылым ә, сол адамның өзінің ә, эмоциясына ие болуы ә, сосын дұрыс ойлану үшін бізге кідіріс керек біз о салай кідірісін аға тоқтау ә, тоқтау тоқтау ереме бізге сондай аға біз біз ренжімесен келіңіз бізде енді еркін дейсіз ғой еркін өзі біледі бізде бұл кісі не сайын шығып келеді су алып келеді нұрке алла разы болсын алла разы болсын бізге сөйтіп сөйлейміз нұреке алла разы болсын да сөйлейміз байқап жатқан аға шынайы бол деп жатырсыз ғой енді сізд айтқанңыз уағызыңызды тыңдап жатырмыз иә иә жаңағыэмоион ағ қараыз тоқтау керек дейсіз ғой сонда кішкене атоқта иә тоқтауық байсалдық бізде мына мен өзім өмірде қателескен жерлерімді кейін бір тексеріп қарасам эмоциямен шешім қабылдаған жерлерім бірдеңе сатып алған да болуы мүмкін бір шешім шығарған да болуы мүмкін і ә, немесе біреу ренжіген де болуы мүмкін сондағы ең үлкен қателігім сәл кідірсем басқаша шешімдер шығады екен бір күн кідіру мүмкін жарты күн болуы мүмкін тіпті жиырма секунд nee, өзі yeah, yeah. шешімді өзгертеді екен негізінде көп жағдайда біз эмоциялық бір шешім қабылдап қоямыз өйткені біз кідіруді білмейміз енді жаңағы ыы батыс әлемінде қазір енді бұл соншалықты керемет популярный болып жатыр ғой жаңағы танымал болып тіпті жаңағы үлкен компаниялар CEO басшыларын сол эмоциянлық тесттен өткізіп барып қабылдайды қазір университетке түскен кезде қазір еуропада сол баланың эмоциялық қаншалықт даы дамымағанына көңіл бөледі деген сияқты соны қарап отырсам абай осы эмоциялық интеллектті ашып тастапты мен оны осы эмоциялық зердені кішкене мына кітаптар жаздым ғой зерттеген кезде көзім жетті Ө, эмоциялық зерденің негізгі тірегі бұл кідіріс байсалдылық өз өзің ұстай білу ғой былайша айтқан кезде тоқтау -тоқ. бірінші ақпарат жаңағы адамның миындағы эмоциялық орталыққа келеді дейді одан кейін барып рационалды ойлау орталығына барады дейді екеуінің арасында сәл кідіріс керек біз көбінесе эмоцияны импульс ұрып тұр рационалды ойлау орталығына бармай жатып біз шешім қабылдап жүреміз эмоциямен немесе барса да әлі ана эмоцияның импульс ұрып тұр да сол кездегі қабылдаған шешімдер көбінесе жарым болады абай айтады оны жарсс иәсансыз ойса жарм мес деп иә соны абай айтады бір қызығы әуелден бір суық мұз ақыл зерек дейді әуелден бір суық мұз ақыл зерек ақыл зерек суық дейді hmm. Оның қабылдаған нәрселер көбінее суық болады ә, оны қазір неге айтамын неге суық екенін ә, жылытқан тұла бойды ыстық жүрек дейді жүрек жылытады дейді да yeah. өйткені мысалға ақыл көбінесе енді нәпсі де бар бұның ішінде ә, көбінесе қауіпсіздікті таңдайды қауіпсіз нәрсеге ұмтылады оңай нәрсеге көм ұмтылады көбінесе өзін ойлайды сондай кезде ақыл мысалға біреуге көмектесдіп іі ә, бір көмектесу керек деген бір мәселе шықса ақыл айтады де бизнес енді ғана бастадым кейін көмектесемін айлық төлеу керек налог төлеу керек д иә кедей болып қаламын деген сияқты қорқуы мүмкін басқа болуы мүмкін жұмыс жүрмей қалады деу мүмкін қорқыныш болады да үнемі сол кезде жүрек қосылу керек жүректе жомарттық бар мейірім бар басқа жан ашу көрдіңіз ба баланс сақтайды да сосын барып шешім шығарады енді осы екеуінің баланс болу үшін кідіріс керек соны абай кідірісті біз көбінесе қайрат не дейміз қайрат қаракетті харакет деп ойлаймыз ғой әрекет жасау бір ә, ә, қорықпай амал жасау деп абай дәл осы жерде қайратқа басқаша басқа анықтама береді абай айтады тоқтаулылық қалыпты шыдамдылық бұл қайраттан шығады білсең керек дейді тоқтаулылық қалыпты шыдамдылық бәрінде тоқтауды айтып тұр да сақтай білу эмоцияға берілмеу э, эмоция импульстардың кетуін күту қайрат деген жігер иә енді осы қайратқа не, неше түрлі оның аңқтамасы бар ол кең ауқымды сөз ғой бірақ абай осы жерде нені береді байсалдылық кідіріс тоқтау шыдамдылық қалыптылықты береді бұл қайраттан шығады білсең керек Тоқтаулық, тоқтаулылық қалыпты шыдамдылық бұл қайраттан шығады білсең керек ақыл қайрат жүректі бірдей ұста сонда толып боласың елден бөлек жеке жеке біреу жарытпайды жолы да жоқ жарыместі жақсы делік дейді егер үшеудің біреуі болмаса сен жарым емессің дейді сенің шығарған шешімдерің дұрыс емес дейді сондықтан ә, жаңағы эмоциональдый интеллектті абай осы бір ауыз бір шумақ өлеңменен негізгі ә, тетіктерін ережелерін түсіндіріп кеткен бізге қазір кідіріс жетпейді эмоциялық интеллекттің кітаптарын оқысаңыз көбісі жаттығу қалып келеді қалай кідіріс жасау керек қалай алдын алу -алды керек эмоция мен бұрын ойлатынмын пайғамбарымыз асада нағыз мұсылман ол жаңағы ашуланған сәт өзінің ашуын ие болу деп кейде ие бола алмайтын жағдайлар болады соған келеді өзі ұстай алмайсың шамаң жетпейді оның емі не оның емі қашу қашу здевстречиндан қашу керек қой менде солп жүрд ағ өмірімде просто қазір болып жатқан осы асықпау деген тақырыптарды бір тереңірек қарап жүрмін соң соңғы кезде ше маған асығуыма ең қатты әсер ететін нәрсе мына иiнстаграм екен аға өмірімдегі ана бір тынш отыра алмау анау үнемі бір жүректің тыныштығын жоғалтып алатн нәрселердің бірі қазір инстаграм екен да әлеуметтік желіде көп отырғаннан кейін соның күнін қаз азайтып жотырмын одан кейін егер мысалы мен энергиям азайса кешке жақындар көбінесе мен анандай бір ашуға беріле бастаймын да бір нәрсе ұнамаса адамдардың бірдеңесі ұнамай қалады мысалы сол уақытта кешке жақын үйге кетіп қалуды шештім қазір ұйықтап аламын бар ұйқтап алғаннан кейін анаған уже мүлдем басқаша көзқарар яғни мен энергиям азаяды да сол кезде мен осындай басталады екен и осылардың барлығын қарай келеді шынымен негізі уже абай атамыз айтып кеткен оны да мысалышы осының бәрін мысалы түсініп ватырмыз бірақ бір жағынан мына нәрсе ғой мен осы жасқа келгенде де түсініп жатқан мен ма деп ойлаймын да жаста әсер етеді ғой негізі адамның негізі мен мысалы жастағы балаға бұндай тақырыптар айтсаң мысалы ол қайнап тұр анау жаңағы не істеп тұр жалпы дұрыс айтасыз мына эмоциялық бір бөлігі бұл жаспен келеді тәжірибемен адам өже байсалды болса, табиғаты келеді hmm. соған ой, ой қорытып бірақ жас кезінен де соған тәрбиелеуге болады негізінде yeah. мен мысалы кейде ойлаймын эмоциялық интеллектті мен бұрынырақ зерттегенімде ә, мүмкін ә, ертерек кейбір ә, шешімдерді дұрыс қабылдайтын едім ертерек осы қазіргі жағдайыма келер едім деп ойлаймын ә, шынымен ақ ә, мысалға бізде тәфәккур деген құлшылық бар енді қазір оны медитация деп де жүрміз ә, біз өзіміздің ішкі үнімізді естуге уақыт білмейміз бәріміз асығыспыз анаған үлгеру керек мынаған үлгеру керек былайша айтқан кезде айқай шудың ортасында жүрміз мына шуылдан болып жатқан айналамызда біз өзіміздің дауысымызды қайда кетіп бара жатырмын не істеп жүрмін қай жерде қателік кетіп жатырмын мына жердегі сөзім артық болмады ма жалпы мен нені қалаймын е, біз инерциямен кетіп бара жатқан жоқпын ба эмоциямен кетіп бара жатқан жоқпын ба деген сияқты сұрақтарды біз көп қоя бермейміз көп адам өзінің руханиятын ұмытып кетеді мына кітапта жазған бір оқиғаны айтып берейін бір дәруіш кісі жолға шықты дейді ұзақ сапарға ә, жаяулатып сонымен жанынан өтіп бара жатқан бір атты жігіт атына мінгестіріп алыпты жаңағы кісіні ә, сөйтіп жаңағы жас жастығын жасап тапырақтатып құйындатып шаба берген сөй, бір жерге келген кезде ана ақсақал айтыпты ей балам тоқташы осы жерде сәл кідірші аялдашы деп сонымен қырға шығып көзін ұзаққа тастап ойланып кетеді сонымен көп кідіріп қалса керсек әлгі жас жігіт келіп ақсақал болсаңыз қайтайық неге сонша жол үстінде осыншама кідірдіңіз дегенде ана кісі айтқан екен балам сен құйындарды тапырақтатып жылдам шаққан соншалық менің тәнім сенімен ілескенмен рухым анау жақта қалып қалды соны күтіп тұрмын деп былай қарасаң жай бір нәрсе сияқты бірақ ар жағында шынменақ біз рухымызды ұмытып кетуіміз мүмкін ішкі дүниемізді ұмытып кетуіміз мүмкін анаған үлгеремін мынаған үлгеремін күйбең тіршілікпен жүріп сондықтан жаңағы пайғамбарымыз саллахуейхсм таң намазынан кейін ұйықтамай зікір пікір етуі бекет аталардың анау алыстан барып жер асты мешіт салуы қожа ахмет яссауилардың хилетке түсуі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи смның он күн бойы әр рамазанда ятикафқа кіру жаңағыдай мешіттен шықпай бұлардың бәрі былайша кезде бізді сол оңашалану құндылығына алпәдниет лып келеді и алып келеді қазір енді біз медитация деп жатырмыз мысалға менң бір кейіннен білген нәрсем мысалға сыбызғы Ө, сол медитацияның бүкіл шарттарын орындайтын бір аспап екен Сыбызның шығу тарихын қарайтын болсақ та енді кітапта кішігірім айтқан бірақ ана біз кемел адам рухани кешінде осыны сахнада бердік жаңағы сыбызы қалай пайда болды енді оны қазір созып айтпай ақ бірақ медитацияда өзі үш төрт шарты бар біріншісі тыныштықта болу екіншісі терең тыныс алып тыныс беру үшіншісі ойға бату төртіншісі бір қосымша музыкаларды қосады баяу тыныш музыкаларды қояды адамды ойға жетелейтін осының бәрін ә, жаңағы руханият өкілдері сыбызғымен істеген hmm. сыбызғыда hmm. мұңлы сазды терең мәнді әртүрлі әуендер болады и hmm. ә, сосын бар тыныс алып тыныс бересің ол жерде м hmm. одан кейін барып тыныштықта жаратылысты ойлайсым. Ә, Тәфәккүр құлшы деген осы меніңше бізге қазір жетпей жатқан осы ойлану тыныштықта өз өзіңді іздеу өзіңнің рухыңның ішкі жүрегіңнің үнін есту бізде кішкене кенжелеп қалған көп адамдар көп имамдар особенно мынау енді медитация деген қайдан шықты медитация деген сөзді сөз ойлану тәфәккүрді ойлану ғой екеуі бір сөз то медитация қазіры оны медитация деп жатыр деген екеуі бір сөз то есть анау давидпен қалай бізі, давид пен, бізде давид бізде дауіт деген саяты ғой то есть екеуі бір нәрсе табиғаты бір нәрсе иә ол енді буддизмде көбірек оның практикасы болғаннан кейін ол буддийский болып кеткен а негізі сөзі грек тілінен шыққан медитация деген медитация деген неден шыққан соны біз енді мынау не бұл нарық халық өзі ішінде бір потребность пайда болды біздің енді туындақан жоқ бұл денежный медитация бір нәрсе медитация деп көп шықты бұл тақырыптар сосын бұл шыққаннан кейін біз айттық так тоқтайық тоқтайық мын болмайды анау мен сізді қатты осы бір ана риторика оқығаныызғ білмеймін сіздің неңіз бір неңіз сіз тақырыпқа қарсы шықпаса ол тақырыпты алып өзіңіз алып кетесіз да мынау дұрыс мынау деген сияқты н исламшасы бар ғой по любому оның соны біз шықты айттық так сөйттік та біз қарасақ мейрбек мырза өзі бірнеше медитацияның авторы бір имам шығып алып олар медитацияны өздері жазады дейді да сонымен біз қарадық та ішінде шынымен де ыыы ә, көп енді басында бір практиа басқа көп нелер мантра айтып кетеді біз айттық алып тастайық мынау болмайды енді ана адамның ішіндегі жан тал, тал жан ы талабы бір тыныш болу ғой біз сөйтіп жаздық ғылыми нейрофизиология соңғы упражненияларды алдық андай то есть бір жасадық та бердік тоғыз он он бес жиырма отыз минуттық медитациялар бердік содан ыы ә, көп осы имам кісілер сіздің енді неңіздің артықшылығы осы жерде шығар байыбына бармай баяы бармай медитация харам деп шығарды медитация мысалы медитация ен а перевдқа қарасаң тефеккур онда тефеккур харам болып кету керек қой негізіші енд ол кісінің айтып жтқаны анау медитация ғой жаңағы понятное дело жаңағы ананың кісі сонымен енді мынау жан тыныштығы деген нәрсе бұлшынымен де біздің қазір айналысқан саламыз сізге алла разы болсн осы тақырыпты ашқаныңызға бірақ біз і шнымен тафеку деп айтқымз келетін еді бірақ ол елдере оны түсіндру қиын болғанан біз лучше медитация деп біз талай бесплатно бердік оны біз сатқан да жоқпыз н ғылып осыны бір ашып жіберсеңіз медитацияның арнайы мына кемел адамда медитация деген бөлім бар оны ә, ә. ә, ағылшынша қандай түбір сөзден шыққанына дейін жазылған жалпы енді ойлану толғану деген нәрсе бұл адам өзі басқа жаратысанан ерекшелетін нәрсесі ойлануы біз ойланатын болғаннан кейін адамбыз бірақ кейде осы ойды да жоғалтып аламыз жаңағыдай жаңа айттым ғой айналамызда болып жатқан менен біз бірге жүреміз солардың ықпалына түсіп кетеміз да Өзіміз жоғалтып аламыз қайда кетіп бара жатқанымызды ұмытып кетеміз сондықтан бұл ойлану толғану керек енді медитацияның ә, бізшесі бар ә, енді ол тек қана будда дініне тән құлшылық деп айта алмаймын будда дініне тән бір құндылық техника деп айта алмаймын бұл бүкіл діндерде бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзі бір сағат терең толғану бір жылдық ғибадаттан артық деген бірге мысалға пайғамбарымыз хира үңгіріне хира үңгіріне кетті мысалы неше ай хира үңгіріне барып алла тағалаға мінәжет етті ол жерде оңашалану бар ол жерде бір тәфәккүр бар ойлану бар пайғамбарымыз салам таң намазынан кейінгі екі үш сағат ол тек қана зікір зікірдің өзін ойланып жасау керек мен мысалға ә... тәфәккүрді жаңағы ә... медитацияны өзі бірнешеге бөлуге болады біреуі бар просто Бұры стресстен құтылу үшін денеңді босатып отырасың жаттығасыңыы бұл зиянды ма зиянды емес істей алсаң істе ә, сосын бірнә, бар, Мысаға, ә, бір ә, бірнәр ә. бір не бар құлшылық ретінде жасайсыз мысалға тәфәккур құлшылығын бір негіздеп көрейікші мысалға алманы алдым біз әдетте алманың бағасын сұраймыз китайский ма китайский емес пе дейміз ары кетсе біздің тәфәккүріміз сол сосын барып қытырлап жей саламыз болды ал енді осыны бір тәфәккүрмен бір жеп көрейік мысалы алманы алдыңыз бүйтіп ұстадыңыз қабығын ойлаңыз мысалы қабығы болмаса не болатын еді иіскеңіз мысалы да түсін қараңыз түсінің өзі адамның сілекейін жұыртатындай тәбетін оятатындай алла тағала жаратқан ішіндегі дәнін ойлаңыз қайдан пайда болды деген бір ойға барыңызшы мысалы бүкіл алма пайда болу үшін бүкіл әлемді сен ұстап тұруың керексің күнді жаратуың керексің суды жаратуың керексің былайша айтқан кезде бүкіл минералдарды жаратуың керексің құдіретті болу кері ә, още бүкіл құдайдың құдіреті болса ғана сен алма дүниеге келеді шығ көрсі б дәнінде бүкіл алманың өмірі жазылған программасы дәнді бүкіл тағдыры қандай жапырақ болады түсі қандай болады жапырағының қанша сызығы болады алмасының ішінде қандай витаминдер болады қандай дәмі болады қандай түсі болады қандай сорт болады бүкіл нәрсе сол жаңағы кішкентай бір дәніне алла тағала құдіретімен соны кіргізіп тастаған сен сол дәнді жасаймын десең бүкіл әлем жиналса оны жасай алмайды быақан кезде соны жоқтан жарата алмады а біз оны көп ойлана бермейміз ғой сосын оны алыңыз мысалға сөйтіп кішкентай ғана бір топырақ ішкен суы бір ә, нәрі бір топырақтағы көретін күннің жылу жарығы бір бәрі бір былайша айтқан кезде бірақ бір квадрат метрде немесе бір огородта қаншама түрлі түсті жеміс көседі. мысалы бұл алла тағаланың құдіреті емес мысалы біз сол арқылы алла тағаланың есімдерін оқуымыз керек мен айтамын мына әлем алла тағаланың бір есімдерінің ә, көрініс табатын бір выставкасы соны алманы сосын бүйтіп жеңізші жаңағы асықпай жеңізші біз көбінеше патырлап жей саламыз асықпай шайнап сөлін жұтып жесеңіз ә, ләззат бөлек болады жұтқан бізде жаңағы ә, бір осылай бір медитация жасауға боады тамақ жеп отырып та медитация оны оны он сезін ғой тамағынан өтіп жатқанын и ал енді соның оның ар жағын қортылуын ойласаңыз тамағы, вообщема жегіңіз келмей ады алла тағаланың құдіреті ғой мысалға қанша бір бауырдың өзі төрт жүзғе жуық несі бар дейді қызметі бар дейді мысалы егер бізге айтса жаңағы жеген тамақтарыңды енді өздерің қорытыңдар мен кеттім десе иә иә yeah, амина әситтарн бөліңдер протеиндерін бөліңдер керекә асит, керексі нәрсерін алып тастаңдар быайша айтқан кезде қорт десе біздің оған миымыз жетпейді біз жегіміз келмейді ә, оны ол өте ол лабораторияда қанша мыңдаған адам жұмыс істеп оны ажырата алмайды А сол біздің денемізде болып жатыр mm. Күнінде, және неше түрлі сәт сайын енді осыны ойлап отырып сіз алла тағаланың сипаттарын мысалы алла тағаланың жәмиль деген есі бар көркем деген сіз қараңыз алмаға қарап әдемілігіне қарап алла тағала иә деп іштен айтыңыз алла тағала сен көркемсің өйткені өзі көркем Өйткен, болмаса ол көркемдік бере алмайды бүкіл көркемдік алла тағаланың көркем деген есімнен келіп алла тағала шебер иә мысалы мұсауир әртүрлі пішін беруші әртүрлі пішінге қарап отыы гүлдердегі әр пішінге қарап отырып сіз алла тағаланың деген сипатын оқыңыз мысалға да раззақ деген есімін оқи аласыз сол жерден мысала рызық беруші деген былайша айтқан кезде әр нәрсеге қарапиә біз ә, алла тағаланың есімдерін оқуымыз керек мен бір оқиғаны айтып берейін басынан өткен екі мың он екінші жылы жаңағы әзірет сұлтан мешіті салынып жатыр құрылысы бітпей жатып мені астанаға имам қылып тағайындап жіберді әбсаттар қажы енді ондағы мақсат әкімде сұраған ол кезде иманғали тасмаабетов жаңағы енді үлкен мешіт болғаннан кейін аяттары көп оны қадағалау керек діни маман деп сөйтіп мен бардым күнде сағат бір екі сағат барып қадағалаймын сосын бос уақытым көп енді жаңа айттым ғой мен сегіз жылдай кішкентай кезімнен бастап шетелде болдым мен орысшаға шорқақпын енді түсінемін бүкіл кітаптарды бірақ жеткізу нем нашарлау сөйтіп орысша бір кісіден орыс кісіден сабақ алдым бір айдай ма грамматикасын жаңағ текст береді текст түсін, түсіндіріп беремін деген сияқты сөйтіп жаңа левитан деген бір суретшінің өмірбаянын оқыдық тексті сосын оқып отырымда да мен айттым ана кісіге енді ана текстте былай дейді енді бұл керемет ә, қылқалам қыл шебері нағыз искусство осыда талант ол ә, қайтыс болған кезде франциядағы ә, көптеген қылқалам шеберлері бас киім шешіп тағзым еткен деген сияқты ана суретшіні мақтайды сосын мен ә, ана кісіге сұрақ қоямын ба әлгі орыс ұстазыма Ө, осы суретшіден басқа суретшіні танисыз ба сіз деймін жоқ дейді осы дейді негізгісі осы дейді басқасын мойындамаймын дейді сосын айтамын жарайды деймін мына суретшінің жанында бір сәт суретке түскен сіз үшін абырой ма деймін әрине абырой дейді ақшаңыз болса мына туындысын табиғат суретеген бір туындысы бар екен осыны пәленбай миллион теңгеге сатып ала алады ма едіз де әрине дейді ол деген мұра ғой дейді да сосын мен мынандай сұрақ қоямы осы суретшіңіз плагиат қой деймін да сіздің плагиат деймін қалай дейді да енді қараңызшы енді бұл суретті қайда, қайда қарап салды деймін табиғатқа қарап салды деймін да а екеуін салыстыруға бола ма деймін ағаштар жеміс бермейді төрт мезгіл төрт түрлі құбылысқа енбейді сулар ақпайды балықтар жүзбейді құстар ұшпайды күні жарығымен жылуын төкпейді гүлдер жұпар иісін шашпайды ұрығы жоқ өмірін жалғастырмайды осындай қатып қоаып қалған суретті ол мына жанды Баға, жасампаз оригиналынан көшірді ғой деймін да енді сіз жарайды оның еңбегін бағалайық құрметтейік мақтайық бірақ біз сол суреттің оригиналын салған ғы. және салыстыруға келмейтіндей теңдесіз көркем мына ғажайып табиғат деген сурет салған ұлы художник бар ұлы суретші бар оның атын біз құдай дейміз соған біз бас июге міндетті емеспіз ба бір рет суретке түскен кезде сіз абырой санап отырсыз а біз алла тағалаға құлшылық жасасақ бұл біз үшін абырой деп жаңағы орыс кісіге hmm. айтамын ғой сол кісі жаңа айтады қайрат сен мені қатты ойландырып тастадың дейді шынымен де солай біз жаңаы тәфәккүр дегеніміз осы болу керек табиғаттағы әр нәрседен үлкен бір алла тағаланы көрмесінде жүрміз ә, туындылары жайылған неше түрлі сол жерде алла тағаланың есімдерін оқуымыз керекпіз шебер мысалға кітапқа қарап отырсақ кітаптан біз авторын тани аламыз мына дизайнына қарап отырып бұның талғамы жақсы екен ішіндегі математик нәрсее қарап бұл кісі математик екен ә, ә, әдебиетіне қарап мына кісі сөз таңдауы көп екен деген сияқты біз ә, әр түрлі қырынан біз автор танимыз кітап арқылы тура сол сияқты ғалам деген үлкен алып кітап бар сол кітапты ө. оқу арқылы біз оның авторын танимыз авторының әр қырын танимыз әр есімін танимыз сол негізінде медитация осы жақта көбірек болу керек бізде діни hmm. yeah, біз көбінесе ә, болып жатқан оқиғаларды не қыламыз да мысалға физиканың бір ә, заңдылығы ашылып дейді да и ол адамға біз нобель сыйлығын береміз жаңағындай неше түрлі атақ береміз ті көтереміз иә ал физикалық заңды қойған кім ол заңдылықты біреу қойып отыр ғой немесе бір робот жасайды о керемет деп жаңағыдай оның жаңағы несін не дейді жаңағы құқығы сақталады патенті патент беріледі ә, пәленбай миллион долларға сатып алынады атағы аспандатылады бірақ өзінің ұрпағын жалғастыра алатын сана сезімі түгел адам сияқты бір жаратылысты жаратқан алланы біз кейде ұмытып кетеміз сондықтан меніңше медитация деген көп жағында осылай болу керек екіншісі екіншісі медитацияның мұрақаба дейді бізде ислам дінінде мұрақаба деген өз өзіне есеп алу есеп алу үшін тыныштық керек тыныштықта ойлану керек әй мен осы қайда кетіп бара деген сияқты біз кейде бір нәрселер жаттап аламыз оқып аламыз жүгіріп кете береміз а ә, бірақ перезагрузка жасамаймыз да ә? әй мен осы қатты кетіп қалған жоқпын ба менмына жерде құнығып кеткен жоқ ой мен мына жерде артқ кетіп қалған жоқпын ба менмына жерде кем кетіп қалған жоқпын ба деген сияқты мұрақаба жасай білуіміз керек мұрақаба өз өзіңе есеп алу абай айтқан есеп алу осы осының бәрі медитацияның аясында болады тынышықта болмасаң қалай сен ойланбасаң толғанбасаң сен қалай оған барасың мен жоқ мен вообще қазір енді адамдарды трансформациялау бойынша біз енді жұмсаған күшімізді алу бұған алатын біліміміздді көп жұмсадық қой мен мынандай выводқа келдім да тәкен сіздер өтіні барыңызда табиғатқа шықпай адам толыққанды өзгере алмайды то есть табиғаттың аясында болмайды табиғатпен дос да болу керек иә yeah, табиғаттың аясында болмай ол өзгереді міндетті түрде міндетті түрде жақсы өзгерістер болады бірақ табиғаттың аясында мысалы үшін сен біз қазір жасап жатырмыз иә идеал күндегенмен там трансформациялық үлкен интенсив бар екі миллион теңге тұрады барамыз біз там төрт күн бойы өте интенсивті он бес тре жиырма сағат жұмыс істейміз соны біз соның орнына Ә, адамдарды бір апта табиғатқа жібере салсаң телефонсыз ештеңесіз сол алған өзгерістің плюс минусын алады да адамдаршы неге өйткені табиғат анау неге бардық қой ана алтайға барасың сен автоматически өзіңді ана неңді нәпсіңді жеңесің автоматически өзің төмнне андай өзіңді не неңді сенен ұлы нәрсе бар екенін сезесің да айтпай ақ өйткені дамың табиғат несі адамның жаратылысы табиғат, табиғаттан төмен тұрады да міндетті түрде барса андай объемды көрген кездеше қанш жерден мықты адам болса да ана біз қасымызда қанжа миллион доллар бірнерсе миллион доллар төлеп жүрген адамдар бар да бәрі келіп табиғаттың алдына бас иеді іштей айтпаса да ше сондықтан мен ойлаймын табиғатқа шықпай адам толыққанды өзгеруі өте қиын мүмкін аға мына нәрсені сұрақ оқғым келеді мыну мқт мықты нәрсе бұны өте грамотны қойған екенсіз ен ә, бір күні пайғамбарымызға тақыр кедей кісі келіп қайыр тілейді пайғамбарымыз оған үйіңде қандай дүние бар дейді айтады үстіме киетін әрі төсен ретінде пайдаланатын бөз бен су ішетін ыдыс бар дейді сіз білесіз бірақ енді оқып берейін иә алла елшісі саллаллаху үйіндегі сол екі затты алып келуін талап етеді сахаба заттарын бірден алып келеді паамбарымыз пайғамбарымыз табыстайды алла елшісі мына заттарды кім сатып алады деп сахабаларына ұсыныс бір кісі тұрып мен бір дирхамға ә, сатып аламын дейді пайғамбарымыз кім көбірек ақшаға сатып алады дейді енді аукцион жасап жотыр ғой мен екі дирхамға сатып аламын деп ниет білдіруде басқа сахаба сатып алады алла елшісі екі дирхамды кедей кісіге беріп бір дирхамына отбасыңа аз қал, ал екіншісіне базарға барып балда сатып ал дейді базарда балда сатып әкелген адамға пайғамбарымыз енді орманға барып отын шауып соны сат дейді он бес күн бойы мен сені мына арада көрмейтін боламын дейді жаңағы қайырліп бойында адамға енді кәсіп деп отыр ғой деп отыр енді аға жаңағы әлгі кісі пайғамбар айтқандай отын шауып оны базарға сатып он дирхам ақша табады да отбасына азық түлік киім кешек сатып алады Бұны көрген алла елшісі міне бұлай жасауың қиямет күні қайыршылық салдарынан жүзінің қара болып келуіне әлдеқайда қайырлы дейді ағамын айтқым келіп отыр да вообще негізі енді мынау осыған байланысты сіз айтып отырсыз ғой недегі әласқардағы жағдайыңыз бар орысша білмеуіңіз бар ә, компьютердің жоқтығы бар енді бұны ә, современный психологтар выйти из состояния жертвы дейді то есть болды мен өштім өлдім маған түгім жоқ деген нәрселерден бас тартып мынау өмірде менің қандай да бір әсерім бар енді ол күшті алладан аласың басқадан аласың бөлек әңгіме бірақ әсерім бар деп жауапкершілікті өзінің мойнына алу сізде енді бұл өте үлкен іі ә, енді білмеймін сіз кейстер айтып жатырзғоз жаңағы орысшасы бар басқасы басқасы бар бірақ бізде енді қазір ііі қоғамда әйтеуір өкінішке орай осындай бір ә, сырттай емес мына енді бұл адам қайыршы адам бұл белгілі адам бірақ адамда ыыі ә, көбіміз менде де кейде болады ол ол міндетті түрде көшеге шығып базарға шығып кетеміз емес міндетті түрде біз кейде осындай бір рухани қайыршылыққа түсеміз ол қандай біз өзіміздің күш таппай қаламыз да диван отырып алып түк әрекет жасамай ақша келгенін күтемізші осы бір состояние жертвы дейді ғой осыған байланысты біздің діни дін не дейді осы осыған байланысты вообще жалпы мені бұны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мама деген бір сахабасының мен келтіріп көрейін бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи асалам мешітке келсе жаңағы мама деген сахабасы салы суға кетіп уайымға беріліп отыр екен сосын мама намаз уақытынан тыс уақытта сені мешітте қамап қойған не нәрсе дейді сен неге мешітте отырсың дейді сен намаздың уақытында ғана болуың керексің ғой дейді неге күні, күні бойы сен мешітте отырсың дейді сонда әб маман айтқан, «Я, расулалла мен бұны ә, о, мен осындай жағдай алып келген қарыздарыммен уайым қайғы дейді сол жеп болды дейді мен осындай жағдайға түстім дейді депрессияға түсіп кеткен ғой сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам мен саған бір дұға үйретейін дейді сол дұғаны ертелі кеш айтсаң сен уайым қайғыдан да қарыздан да құтыласың дейді ол қандай дұға пайғамбарлам айтады алла тағала мені уайым қайғыдан сақта әлсіздіктен және жалқаулықтан сақта қорқақтықтан және сараңдықтанжаңағы қарызға белшеден батудан адамдардың басуынан сақта дейді енді былай қарап отырсаң көбі осы мен ауызбен айтсам болды мен қарызымнан құтылады екенмін уайым қайғыдан азат болады екенмін деп ойлайды шын мәнінде пайғамбарымыз саллаахуалейхи ссалам осы жерде он сегіз нәрсені айтып отыр сегіз нәрсе сенің қателігің сені осы жағдайға қалып келген осы сегіз нәрсе деп отыр бірінші адамға кер тартатын нәрсе қарызға батыратын немесе алдыға жылжытпайтын жетістікке жетуіне бөгет болатын нәрсе ол уайым қайғы яғни біз кеше өткенді өкінеміз содан шыға алмаймыз өткеннен бір басымыздан бір оқиғалар өткен соны ұмыта алмаймыз кешіре алмаймыз өзімізді анау ә, болмағанды ғой мына былай істегенде қалай болатын еді деген сияқты біз өткенмен өмір сүреміз болды мына жетіске жете алмай өз өзін тұстап тастаған адамдардың көбі өткенді ұмыта алмаған адамдар шыға сол елінен болды бұрынғы бір банкроттар есіне түседі бір жерде бір біреуге ақша берген соны бекер бердім ғой деп қайта қайта өз бұрынғы жетістігінен құтыла содан өткенненлд өкініш екіншісі уайым қалай болады қорқа береді да анау қалай болады мынау қалай болады деген сияқты болашақтан қорады иәсосын әлсіздік енді бұл әлсіздік деген нәрсені мен кішкене зерттеп көрдім адам неге әлсіз болады деген кезде соны зерттеу керек мысалға жаңағы сіз айтып отыз энергияның жетіспеушілігі олдабір әлсіздік мысалы сен дұрыс тамақтанбасаң ә, энергияңды дұрыс қолданбасаң сен әлсіз болып қаласың сен миыңды бәрі қайнап тұр жанып тұрсың көзің бірақ энергияң жетпейді магний жоқ дей мысалы мен бір кездері өзімді кінәлайтынмн қайрат сен бұрын еңбекқор едің ғой жалқау болып кеттің деген сияқты кейін қараса мен денсаулығымда бір проблема бар екен энергиям жетпейді екен жаңағы істеуге магний жоқ а кө денсаулығы проблема бар екен сондықтан әлсіздік пайғамбарм әлсізді айтып оты немесе үйіп төгіп шамамыздан келмейтін нәрселерге жүгіреміз бәрін ананды да, істеу керек мынаны с кеше ана меламан тобындағы ролан деген жігіт бар сол айтады қайрат аға дейді мен неше түрлі мотивациялық кітаптарды оқыдым дейді ананы оқыдым мынаны оқыдым дейді и қатты не ғылып алдым дейді да андай желание ұрып тұр дейді и көп нәрсені өзіме міндеттеп алдым дейді да ана бизнес жағынан өнер жағынан и ең соңында депрессияға түстім дейді жаңағы дірілдеп қалдым дейді ғой жаңағы денемді көтере алмай уже кейін барып өзім есім жиды дейді да сондықтан әлсіздікке түсіп қалмау керек жаңағыдай бәрін ретін білмесең абай айтады ғой ісің өнімді болсын десең ретін тап дейді көп адам ретін таппай әлсіз болып қалады одан кейін барып жалқаулық мысалы жалқаулықтың да себептері жаңағы энергияң жетіспеушілігі басқа көп қой е н і оның себептері одан кейін бжүбін қорқақтық бұхіл сараңдық мысалға мен сараңдықты көп адам түсіне бермейді мына бизнесте кері кетуінің банкрот болуының негізгі себептерінің бірі сараңдық тапқанымен бөлісе алмайды қарамағындағы адамдар бағалай алмайды партнерларын бағалай алмайды тек қана көрпені өзіне тарта береді сараңдық танытады ең соңында ә, жаңағыдай не жоқ нетворкинг ә, жоқ адамдармен байланыс жоқ сыйлық сыйласа алмайды араласа алмайды деген сияқты yeah. бұлардың бәрі неден келеді ә, бөлісе алмаудан жаңағы жомарт емес сараң сараңдықтан келеді одан кейін барып он ғалабат деді ақшаны дұрыс қолдана алмайды бар ұқсатып қолдана алмайды бар ақшасын ғалабат деген ә? не сонда ғалабат қарыздың қарыз ә? қарыздың басуы қарызға бату ғой ғалаба деген сөз басу соның астында қалу қарыздың астында қалу былайша айт финансовый грамотность грубо говоря да? иә yeah иә yeah, финансовый грамотность болмаса сіз жетістікке жете алмайсыз бар нәрсені ұқсатып қолдана алмайсыз шашып жібересіз білмейсіз қай жерде қарыз беру керек екенін білмейсіз қай жерде жұмсау керек екенін білмейсіз ысырапқа барып қалуыңыз мүмкін басқа болуы мүмкін былайша айтқан кезде одан кейін барып ақахриджал адамдардың басынуы дейді да біз кейде көп адамдар ы ә, есесін жіберіп қояды адамдардан біреудің сөзіне алданып қалады біреудің басқсына алданып қалады или жаңағы сияқты атқа бере алмайы жоқ дей алмайды жоқ дей алмайды былайша айтқан кезде соның бәрі былайша айтқан кезде адамдармен коммуникацияның дұрыс қоя алмаудан пайғамбармыз салллахлейхи алам жаңағы бір ғана хадисте жетістікке жетудің бүкіл себептерін және бөгеттерін түсіндіріп берген ал оны әр дұға еткен сайын сен соны ойланып дұға жасайтын болсаң сен солардан құтыласың ол саған аффирмация былайша айтқан кезе мынадан құтылу керек деген сияты карта жалаймын саған десең керек болсаиә мен аға екі жүз жетпіс бес миллионғ қарызда болдым ғой содан бұл хадис бұл нені мен бұл дұғаны менде бірақ соңғы екеуі жоқ екен бес нәрсе дейді мен мұны бар ғой иә бі бес ай оқыдым ғой тоқтамай тоқтамай мен ана жаңағы сияқты жаңағы сіз маған айтып барған сияқтысыз сол кездегі ше мен оқысам кетіп қаламын деп ойлайсыз ғой енді дұғаның бір табиғатында оқу бар ғой енді иә оқын жоқ жағдай төмен мейірбек мырза кредит алып маған ақша келіп береді жағдайы төмен болып баражатыр оқыған сайын төмен болып бара да сосын бір күні келіп анау ыыі мен арабшасын оқи бергемін ғой арабшасын оқи бергемін енд қарыздан шығатын құдалар дұғалар арабшасын алып оқи бергенмін логично логично е бір күні осының бір переводын көрейінші дедім ғой мен сөйтіп переводын ашып оқимын еоқсым жаңағыдай ғой қорқақтық бір нәрсе дейді ена не қылып сөйтіп жаңағыдай кейін әрқайсысын жеке жеке тоқтадым уайым болса өткен шаққа байланысты оказывается там адамның өкінеді екен өкінеді екен кінәлі сезінеді екен сосын не еді қорқ не екен ы кінәлі сезеді өкінеді ұялады деген сондай бір нәрсесі бар екен болашаққа байланысты қорқады екен соның жаттығулары бар техникалары бар соны не қылып жаңағы кейін жаңаы жомарт деген байланысты өз өзіңіз жұмыс жасадыңыз ғой иә долялар бөле бастадық там нге маркетнге бле бастадыбз оказыатся енің проблемам мен ақша ақшаым де ойлайды кеін соның бәрін істеп көрдік құдайға шүкір бір, бір жарым жылда ойлаңызда екі жүз жетпіс бес миллион теңге қа алла тағала әйтер кейбіреулері кешір йті дейді д өйтсемен кешір не қылды мынау хадис енді нереальный хадис мынау хадистің өзімен ақ шыныменде мен өзі Ені, осыны бір екі айдай ма әр жұмада түсіндірдім сегізіне бөлдім ғой әр жаңағы сегізін бір аптаға сегіздің біреуін бір аптада түсіндіруге тырыстым шынымен ақ біз ісіміз керек кетіп жатса осы тұғаны бір қарау керек қай жерінде біз кемшілік бар и осы жерде примерно бәрі проблема бар иә оқып тоқтау керек па бір рұқсат болса тоқтайық иә иә әдемі аға әлі сәл шақыратын шығармыз бірақ енді мынау енді страшно болды қанша қанша минут болды жігіттер жоқ бір сағаттан асып кетті бір сатан әлде асып кетті әдемі әдемі мен бір уәде бергендей мынау ненің шығарылымның соңында біз қайрат аға қазір сөйлестік мынандай қол қойып берді сіздерге де осындай қойалатын он кітап қазірсатып аламыз қайрат аға ә, сіздің атыңызды жазбайды просто қой қойып береді он кітапты құдай қаласа бесеуі ақ бесеуі қара енді кімге қалай болатын белгісіз ә, істейміз ә, сыйлық тартамыз шарты қандай болсын аға бар ма шартыңыз басыңызда қандай шарт бар не түсінгені жайлы онда комментарий жазсын онда ең көп лайк жинаған топ он бірақ қараңыз лайк көп болуы мүмкін бірақ мағынасыз комментарий болса болмайды кемі бір үш сөйлемнен тұратын бір концептуалды бір идеясы бар бүгінгі шығарылымға байланысты не түсінгеніңізге байланысты жазасыз ең көп лайк жинаған ыыы ә, комментарий он комментарийға қайрат ағаның қолы қойылған он кітапты біз сыйлыққа береміз және де қазір ағадан сілтемесін алып біз осы кітапты қай жерден алуға болатынын байланысты сілтеме қоямыз төменде кемел адам нүкте кзе иә ол yeah, қазір бересіз қоямыз сол жерден ыыы ә, сіз сатып алсаңыз болады бұл кітапты өте керемет yeah, кітап иә тағы ойлап жүрмеңіздер он кітап сол жерден алуға болады деп жоқ он кітапты біз береміз ал жаңағы өзіңіз сатып аламын дейтін болсаңыз онда жаңағы айтылған мына сайттан кірсеңіздер болады мен <клес> енді өзімнің кітабымды баяғыда айтуға ұялатынмын ә, жазуғашы бірақ сізге айтайын ә, мынау кітапты қалай пайдалануға болады мен өзім маркетинг болып кетеді деп айтпадым да бірақ сіздікін айтамын енді мынау кітапты бірінші пайдалануға болады өзіңіз оқысаңыз ол енді шыныменде бұл бұл жерде кейбір адамдар очевидный деп ойлауы мүмкін жоқ адамды ұмытшақ ұмытады сондықтан қайталап оқуға бір кітап өзіңе сосын бір кітап өзіңнің туған туысқан бауырларыңа бірсыйлық ретінде иә және де негізі еще танымайты адамдарға да берген өте жақсы мен көшеде кейде болады ғой машинаның ашып қоямын бір примеро блай танисың ғой еді сйтіп шығармы да ек екі үшеуін бердім мен он кітап таттым тағы да он кітапты қытап, мысал үшін қаі іздері танымаймын сіздерге берейін деп жатырмын сондқтан да бұл кітапты жағдайыңыз келіп жатса ы ә, ышымен жақсылықтың дауына бұл сіздің беретін там бес мың алты мың теңгеңізді қайрат аға қатты байып кетпейді алмай қойсаңыз кедей болып қалмайды бірақ н жақсылықтың дамуына осындай бір үлес қоссаңыз болады сіздеде оптовый баға жоқ қой дейдім ондай енді сіздердің оқырмандарға бір нәрсе ойластыруға болатын шығар негізі мен сату жағымен айналыспаймын айналысатын екі не бар жаңағы кітап ал және сафи нүкте kз мамандар бар солар ұйымдастырады тікелей шын айтсам оптым қаншадан беріп жатыр нақты қазір в общем онда ә, ағалармен сөйлесеміз ә, біз какой то бір сізге ұсыныс жасап может бес кітап алсаңыз мынанша теңге сияқты оны енді аға енді кітап жайлы айтылды ғой жаңа ә, мен бір нәрсені айта кетейін осы нені пайдаланып кейбір кісілер сұрақ қойып жатады да президент бұны айтты оқып шықтым деді жақсы кітап екен деп баға берді шынымен оққан ба деген сияқты бір қалып сұрақ қояды да ә, мен енді осы бір күдікті жою үшін дейміз ба жоқ оқырманның бір қызыққан сұрағы ретінде жауап ретінде айтайын ба мен жақында белгілі танушы ұлттық кеңестің мүшесі қайрат жолдыбайұлының кемел адам деген кітабын оқып шықтым жастарға үнегелі тәлім тәрбие беретін мұндай еңбектер елге қажет осындай кітаптарды кеңінен таратуыңыз керек бізде ұшқыр ойлы жастар аз емес билік оларды қолдау керек оларға жан жақты жағдай жасауымыз қа ә, мен кітап жазып жатқан кезде бір жыл бойы мен үзінділерін жариялап отырдым инстаграмда фейсбукта ә, сонда президенттің көмекшісі ерлан қарин мырза ә, менің нелерімді оқып жүретін стористерімді посттарымды сосын бір күні маған хабарласты қайрат сен кітабыңды көп жазып кеттің ғой көп күтіп қалдық қой деп онмене баспаға кетіп бара дедім шынымен де баспаға кетіп бара жатқан соымен шыққаннан кейін ұмытып кеттім ерлан қаринге жіберуді ы сосын бір екі күннен кейін шыққаннан кейін сторисіне салыптыр мен кітапты қолыма түсірдім деп енді оқимын деп сосын бірнеше күннен кейін тағы хабарласты мен екеуін алдыртқан біреуін президентке кіргізейін деп жатырмын деп енді президенттің жанына көп кітаптар кіреді ғой алдында да мен кездескенде кітаптарын бергенмін ыыы сөйтіп президент өзі оқып сосын жаңағыдай докладына қостырыпты айтады енді қайрат өзің ойлашы оқымаған адамға біз мен оқып шықтым деп қалай аузына сөз саламыз дейді да енді ол ұят нәрсе ғой дейді да оқыдым деп айтса оқыған дейді ол кісі жауап бере сондықтан президент оқыған және біз тоқыған керемет ос кемерадам кітабына байланысты қандай да акция болып жатқан болатын болса бұл енді менің инициативам ағамен сөйлесеміз төменде сілтеме болады ол сілтемеде в принципе отдельно страничка болады сол жерде алып оқысаңыз болады бұл енді біздің жақсылық тарауға деген өзіміздің үлесіміз ал бірақ он кітапты құдайға сылықып аламыз ол үшін комментарий жазасыз концептуальный ыыы ең көп лайк жинаған лайк көп жинап бірақ онша емес не болса андай бір түсініксіз комментарий болса оп мықты плюс дегенше ол өтпейді иә келістік қой сонда келесі шығарылымда кімнің ұтқаны жайлы айтатын боламыз біз енді сіздерге алғыс айтамыз қайрат а бұнымен енді біз түсінгенім бойынша шектелмейтін сияқтымыз иә yeah. әлі де ә, тұрақты қонағымыз болатыныңызға сенімдіміз иә yeah, өзім үшін де біраз пайдалы өте ақпараттар алдым жаңағы бір мысалыңыздың өзі қандай аңа медитациямен алып келдіңіз әдем аллаға деген махаббатты да аштыңыз не үшін тафакурмен айналысу керек екенін сондықтан алла разы болсын қайрат аға сіздерге де рахмет осындай іі оқырмандармен дидарласуға себепкер болыпсыздар мына кісіге ренжімеңіз көп сұрақ қойды бүгін миыңыз әбден ашытқан болуы мүмкін ренжімейсіз бұл кісіге бұл жаңағындай ләззат алатындай сұхбат болды әдемі болды иә яғни қарыз мәселесінде бір ашылды да мен айтсам осы тыңдамайсыздар ж тыңдап жоқ қойенд ауылдағының алла разы болсын шынымен де өте бір бір дидарлы бір әдемі жақсыөкен жарты сағт деген сияқты шынымен де жарты сағат емес сіздің негізі арқасында әйтеір бір жағы бір сағаттан асы сөйлестік құдай қаласа сіздерге пайдалы болған шығар стористе бөлісіңіздер ағаны отпечать етіңідер көрсін пайдалы екен келесі жылы қызық болып кетсе сізді де тағы да келетін шығар может алла разы болсын құдай қаласа кәсібіңізге берекет берсін құдай жақсылық берсін әйтеуір оми бата беріңіз аға бсярр алла тағала көкірегімізге өзінің нұрын мейірімін жақсылығын төксін өзінің тура жолын нәсіп етсін жақсылық жасауға жәрдем берсін ата анамызға разы болсын рақымына бөлесін ұрпағымыздың санасына сәуле берсін елін жерін дінін қорғайтын салиқалы ұрпағымыз көп болсын елімізге халқымызға екі дүниенің жақсысын нәсіп етсін бирахм әмин алла